95 жыл бұрын осы күні бірінші қазақ ақпарат агенттігі, қазіргі қазақпарат құрылды. Бүгінде агенттік онлайн режимінде қазақ, орыс, ағылшын және араб тіліндегі қазақстандық және әлемдік жаңалықтардың шұғыл, объективті және эксклюзивті таспасы. Қазақпарат ТМД аумағында қызмет ететін 527 ақпараттық веб-сайтты рейтингінде алдыңғы қатарларға шығып отыр. Бүгін солақайлардың халықаралық күні. 1984 жылы Халықаралық солақайлар конфедерациясының бастамасымен атап өтіледі. Әлем тұрғындарының 10%-ға жуығы солақайлар. Олардың қатарында Юлий Цезарь, Жанна Д'Арк, Наполеон, Уинстон Черчилл, Микеланджело, Рафаэль, Бетховен, Александр Македонский, Мерлин Монро сынды танымал тұлғалар бар. В 2003 жылы Батыс Қазақстан облыс Жаңағала аудан орталығынан 130 шақырым жердегі Бекетай құмдарында көтерілісшілердің патша әскерімен шайқасына арналған ескерткіш орнатылды. Дәл осы жерде 1837 жылғы қарашаның 15-де Тастөбе шайқасы болды. Көтерілісшілерді Исатай Тайманов пен Махамбет Өтемісұлы басқарды. Ескерткіштің биіктігі 5 метр, ал салмағы 3 тонна. В 1928 жылы Лондон қаласында әлемдегі алғашқы телебағдарлама эфирге шықты. Бёрдтің телевизиялық жүйесі қазіргі технологиядан мүлдем өзгеше болды. Ол саңлаулары бар металл дискі қолданылған сканерлеудің механикалық жүйесіне негізделді. Осылайша Бёрд түрлі түсті теледидардың моделін ойлап тапты. Ал қалың жұртшылық бұған тек 30 жылдан кейін қол жеткізген еді. Осыдан 3 жыл бұрын Серік Сәпиев Вэл Баркер кубогының егер атанды. Ол 2012 жылы Лондондағы 30-шы жазғы олимпиада ойындары аясында өткен айқастарда ең үздік нәтижеге қол жеткізіп, жоғары техниканы көрсетті. Бұған дейін Вэл Баркер кубогын 1996 жылы олимпиада чемпионы Василий Жиров иемденсе, 2004 жылы Афинада өткен олимпиадада ол Бахтияр Артаевқа бұйырды.